Sanitler bugün bizden karşısında savunmuş, tekrarını kattığın sitede şeşu, umut kadayı da savağı etinde karşısındamız. Şimdi tekrarını kattığın sitede deyken biz özümüzün deyimiz karapayıp tekrarını kattığın sitede karmak. Kalış olsun şeşu yoldan karşısındamız. Tekrarını kattığın sitede şeşu için en birinci biz birlik şengberde jaksı bölgü verip tekrarını kattığın şengberde yani onun her bir burçtan sakit yerin, san mandirin jaksı bölümümüz gerek. Olsun jaksı bölgüden gezeğe ana biz tekrarını kattığın sitede şeşkende кимиз жолда калат. Деп тригонометрия теңсиз чечүүсүн эң бир карапайым косинус тан баштайбыз. Косинус дегенибиз биздин өзүбүз билетин ордината абсиса өлчөмүнө байланыштуу алынат. Ол биздин x-ибиз. Энди ону чечкен кезде косинус x дин эң биринчи 0дан артык болгон кезде чечүү үчүн эң биринчи биз абсисадагы интервалды табып алабыз. Интервалдан кийин ошо интервалга сайкес келетин доголорду табабыз. Доголорду кустарындагы мандерди табып алабыз. Сонда биздин абсисабыз мына бирге дейинги аралыкта жатат болса адам бирге дейинки сого сайкес келетин долголорду таптык. Сол аркылуу артык болгон кезде сагы багытта кери багытта жүрөбүз дагы эң биринчи ат косинус табабыз. Одан кийин барып карама карсы менен нөлгө келебиз да нөлдөн кери жүргөн кезде биздин экинчи мааниси минус ат косинус болот. Осу теңсиздердин чечими мына түрдө жазабыз. Эң агай келеси косинус кең болгондогу карастыратын болсок онда жанагы сыяктуу эң биринчи интервал табып алдык. Осу интервалдагы сайкес келетин косинустун доогадагы мээнин таптык. Ар бир бурчка сайкес келетин мээнди тоуп алдык. Осуган байланыштуу эми биринчи эгерде биз экинчи ширекте жататын болсок миндеттүү түрдө биринчи ширекте косинустун мээнин тоуп алабыз дагы экинчи ширекте пиден 80 градустан азайтабыз. Сонда бизде пи минус деп алабыз. Одан кийинки мээнибиз ар косинус тапкандан кийин эми экинчи ушун табуу үчүн доогану 360 градустан баштапкы мээнибизди мына тапкан мээнибизди 360 градустан азайтып тастайбыз. Сонда биздин экинчи ушу чыгат. Эми сонда жалпы чечими мынадай түрдө жаза алабыз. Эми синуста токтолатын болсок, синус өсү бизде синусубуз. Синус х дегенибиз бул ордината өсүнө байланыштуу алынат. Синус х синусту тең y деп алабыз. Ол кезде эми мына чечүү үчүн биз аны x y көсүнүн боюнан аны тесин белгилеп алабыз дагы осы аралыкта жататын интервал кем деп алабыз. Кем дегеннен кийин биз адан төмөнкү мааниде алабыз. Сонда эми бизге табуу үчүн биринчи осу дооганы осу мааниге сайкес келетин доогаларды табып алабыз. Одан кийин доогандын ушундагы синуска сайкес келетин градустук маанилерин таптык. Градустук маанини тапкандан кийин гана барып биз чечимди нактуу чечимди жаза алабыз. Сонда бизде мына ар бир келип турган мааны дооганын боюнда градустук мааны мына турган ордината өсүндөгү ар бир мааниге сайкес келетин болот. Сонда биздин чечимибиз кери багытта жүргөндүктөн минус биринчи нүктөнү тапкандан кийин экинчи пиден минус пиден кери багытта жүргөндүктөн минус пиден арсинусту азайтабыз. Сондагы чечими мындай түрдө жазылат. Энди артык болгондагысын карастыратын болсок дал ушул жанагы сыяктуу интервалдагы мээнин тоуп алдык. Ордината өсүндөгү нүктөнү таптык да интервалды көрсөтүп алдык. Интервалдан кийин ошол интервалга сайкес келетин дооганы табабыз. Доогадан кийин осуган сайкес келетин нүктөнүн доогандын ушундагы нүктөлөрдүн чегин тауып алдык. Содон кийин гана барып биз нактуу чечимди жаза алабыз. Ал тангенс менен котангенс чечкен кезде биз миндеттүү түрдө не ординатага не абсисага перпендикуляр түзүүлөрдү жүргүзөбүз. Тангенстикин табуу үчүн биз миндеттүү түрдө ординатага перпендикуляр абсисага перпендикуляр ординатага параллель болотун шеңберге жанама тургузуп алабыз. Бул тангенс сызыгы деп аталат. Энди ошо тангенс сызыгына байланыштуу эгерде берилген нүктөнүн кең болатын болсо биз нүктөнү тауып алабыз. Биринчи сонун интервалды ошо сызыктын боюнан тапкандан кийин ошого сайкес келетин доогаларды аныктап алабыз. Эң биринчи биз бул жерде эскертебиз тангенске. Бизде тангенстин 90 градус пен минус 90 градуста аныкталбайтындыгын миндеттүү түрдө көрсөтүп алуубуз керек. Жана анын периоду пи гана болотундар. Мына турган төмөнкү жагында көрсөтүп турган биздин тапкан мааниңиз а мен минус эктен пи менен анын аралыгы болсо ар тангенстин аралыгы болсо энди экинчи 80 градуска бурган кездеги мына экинчи ширекте жаткан аралыкты караштырууга болот. Сондуктан жалпы чечими мынандай түрдө болот. Минус эктен пи эн кошулган ар тангенс плюс пи эн деп алабыз. Энди тангенс артык деп алатын болсок жанагы сыяктуу жана нүктөнү тауып алабыз. Сызыктын боюнан тангенстин интервалын таптык. Тангенс сызыгынын боюндагы осуган байланыштуу сайкес келетин дооганы табабыз. Энди ошо доогандын ушундагы биз тангенстин бир жээгиндеги
bir nüktesin ğana tapsa, ikinci ışı özünün özüge bulur. Niye 2'den pi, nemese minus 2'den pi, ne 90 gradis, ne minus 90 gradis bulur. Sonra bizim tapkanımız, arttan yansı adam 2'den pi'ye deyenge aralıkta bulur. Al katangeniz, jana kaytkan siyaqta katangeniz degende biz ordinata özüne perpendikuler birlik şeңберге жанама жүргізіп аламыз. Бұл сызығымыз катангенс сызығы деп аталады. Катангенс сызығының бойынан біз белгілі интервалды, сәйкес келетін интервалды тауып алдық. Бірінші, енді осы интервалға сәйкес келетін доғаның аралығын көрсетіп, бірлік шеңбердегі доғаны тауып алдық. Өйткені тангенс пен катангенс пен косинустікі оның қайда кері бағытта жүреді, кем артық болса кері бағытта, ал кем болса тура бағытта жүреді. Сондықтан мына жерде бізде арттан бері арттан кетсем кейге дейінгі аралықты аламыз. Бұның да периоды 80 болғандықтан 80 градусқа болған кезде біздікі міне төменгі жарты шелекте жататын болады. Терциясында. Келесі катангенс артық болған кезде, артық болғанда катангенс сызығының бәрін тауып алдық. Осыған сәйкес келетін доғанға, мен жаңа да айтқан болдым, артық болған кезде біз кері бағытта жүреміз, нөлге қарай жүреміз. 0 мен 180-ден асып кете алмаймыз, себебі 0 мен 180-де катангенс анықталмайды. Сондағы біздің мәніміз 0-ден арт катангенске дейін болады. Енді жалпы қысқаша теорияны ұққандықтан қарастырып шықтық. Енді біз есептерді қарастырайық біраз қысқаша. Жаңа сұрағанша, енді косинус x қараса, косинус x минус артық минус 2-ден түбір астында 2. Минус 2-ден түбір астында 2 деген сан мәнін біз x өсінің бойынан тапқан кезде екінші шелекте жатады. Сол жағында екінші шелек пен үшінші шелекте жатыр. Сан мәнін таптық, біз кесіндіні тұрғызып аламыз. Енді осы сан мәніне сәйкес келетін доғаны белгілеп алдық. Енді осы доғаның ұштарын табатын болсақ, доғаның ұшына сәйкес келетін мәні бірінші мәніміз, жоғары тұрған мәніміз 4-тен 3-ке болады. Артық болған кезде біз сағат тілімен бағытта жүретіндіктен бірінші 0-ге дейін келеміз, одан кейін 0-ден кері төмен қарай кеткен кезде біз теріс бағыт кетеді. Алдында бізде 0-ге келдік та 0-ден ары қарай сонда минус бағытпен кетеміз, минус градусқа кетеді. Сонда минус 4-тен 3-ге дейін аралық келеді. Енді бұны айтып тұрған себебіміз не? Әрбір бұрышты алатын болсақ, мына жерге әрбір сәйкес келетін бұрыштарды алатын болсақ, барлық бұрыш бізге міне бізге керекті аралықта жатарпайына сызып отыратын болсақ, бізге керекті аралықта осы аралықта ғана жататын мәндер болады. Егер де мен асып кететін болсам, мысалы үшін 4-тен 3-ден аз кететін болсақ, онда 180 градусқа кететін болсақ, ол аралықты бізді қанағаттандырмай теңсіздіңіз. Сол себепті біз міне алып тұрған бояп қойған доғаның ішін аралықты ғана қарастырамыз. Енді біз интервал таптық, шектерін таптық, ең соңында шешімді жатамыз. Х пиінде жататын себебіміз косинус х-тің периоды біз білеміз толық 360 градус, 360 градусты қосып отырамыз. Ал енді кемін қарастық. Жаңа артық қарастырған кезде біз теріс бағытта сағат тіліне кері теріс бағытта жүргенбіз, сағат тіліне бағыттас, онда біз төмен қарай кеткенбіз. Енді артықты алатын болсақ, кемін алатын болсақ, енді біз сағат тіліне кері бағытта тура бағыт деп атаймыз. Бізде тура бағытта жүрген кезде бірінші тұрғызып алдық, 2-ден 1-ді 2-ден 1-іміз, енді бізде x өсінің бойымен жүрген кезде сызығымызды өсіп, онда біз бірінші және төртінші шелекте жатырмыз. Енді біз доғаны белгілеп алдық, көрдік доғаны қай екен, доғаға шегі бірінші бізде 60 градус болса, енді екінші шегін алу үшін осы 60 градусты, 360 градустан тауып алған 360 градусты азайтсаймыз, 360 градустан азайтамыз. Сонда біздің екінші бұрысымыз шығады. Ол деген біздің 300 градус 3-тен 5 пи болды. Енді шешімі осы 60 градус пен 300 градустың аралығында жататындығын міне мынандай жауап арқылы көрсетеміз. Міндетті түрде периодын қосып жазып отырамыз. Енді келесі, синус х-тің қарастыратын болсақ, синус х жаңа ғана қарастырып кеткенбіз, ол y өсіне байланысты, мына ординатаға, ординатаға байланысты болса, 2-ден 1-ді біз ордината өсінің бойынан 2-ден 1-ді белгілеп аламыз. 2-ден 1-ді белгілеп алғаннан кейін осы сызықты жүргізіп аламыз. Осы сызықтардың шеңге доғаға интервалды көрдік, енді 2-ден 1-ден кем десе, біз минус 1-ге дейін ғана барамыз. Минус 1-ден төмен, 1-ден асып кете алмаймыз, сондықтан минус 1-ге дейін интервалды көрдік. Енді осы интервалға сәйкес келетін доғаны тауып аламыз. Сәйкес келіп тұрған доға. Енді осы доғаның ұштарындағы мәнін табамыз. Ең бірінші біз бірінші шелекке мәнін, бірінші мәнін таптық. Бұл 2-ден 1-ге сәйкес келетін мәні 30
градус ол ападан пи. Енді біз кем болғандықтан сағат мен бағытта теріс бағытта жүреміз. Теріс бағытта жүрген кезде біз айланып келген кезде мына жерде нөлге келдік, нөлден кейін минус пиге келеміз. Минус пиден асып түсіп шығамыз. Сонда біз минус пиден азайтамыз. Жаңағы өзімізге тауып алған 30 градусты. Сонда бізде шығады минус 6-дан 7 пи. Енді жауап жазған кезде бізде минус кіші болғанда сонда минус 6-дан 7 пи сол жағына 6-дан пиді оң жағына жазамыз. Жазған кезде мында да синус деген бізде теңдеу шешкен кезде біз пи ен деп қана қосамыз себебі шегегін табатын сынаптан қорғанбыз. Ал теңсіздік шешкен кезде толық периодты қосамыз. Толық периоды бізде 2 пи. Ең кіші периоды бізде 2 пи болғандықтан 2 пиді қосып отырамыз. Енді минус 2-дің түбірасында 2-ден арт деген қарасақ, минус 2-дің түбірасында 2-ні жаңағы сияқты ордината өсінің бойынан тауып алып, минус 2-дің түбірасында 2-ні таптық. Осыған байланысты минус 2-дің түбірасында 2-дің арт мәні бізге 1-ге қарай береміз. Интервалды тауып аламыз. Минус 2-дің түбірасында 2-ден 1-ге дейінгі арт. Енді осы интервалға сәйкес келетін доғаны таптық. Доғамыз міне жатқан доға. Енді осы доғаның ұштарына сәйкес келетін мәндерді табамыз. Сәйкес минус 2-дің түбірасында 2-ге сәйкес келетін мәні 2-дің түбірасында 2-ге сәйкес келетін 4-тен пи болса, минус 2-дің түбірасында 2-ге сәйкес келетін минус 4-тен пи. Енді осы минус 4-тен пиді сағат тіліне қарсы 10 бағытта жүгірдікпен біз жоғары қарай жүріп келген кезде пиге келеміз, пиден төмен қарай түсеміз. Сонда біз енді пиден азайтамыз минус 4-тен пиді. Біз берілген бұрышты міндетті түрде азайтамыз. Жаңа алдында қарастырған кезде пи минус деп қарастырғанбыз. Сонда пиден азайтамыз минус 4-тен пиді. Минус 4-тен пиді азайтқан кезде бізде 4-тен 5 пи. Ол дегеніміз 225 градус. Сонда минус 45 градус пен 225 градустың аралығында жатқанын көреміз. Жауабын жазған кезде міне бізде тез мәніміз ыңғайда кіші болады. Сондықтан минус 4-тен пиде 4-тен 5 пиге дейінгі аралық деп қарастырамыз. Міндетті түрде периодын қосып отырамыз. Енді тангенс қарастыратын болсақ, тангенс шешу үшін жай ғана айтып біз тангенсте міндетті түрде бір теңгеге жанама тұрғызып аламыз. Жанамамызды x өсіне перпендикуляр түрінде тұрғызамыз. Енді осы интеграл тангенс сызығына байланысты тангенс сызығының бойынан бізге қажетті интервалды тауып аламыз. Бізге қажетті интервал түбірасында 3-тен артық. Тангенс пен катангенстің бізде мәндерін жиыны бүкіл нақтысандар жиыны болғандықтан бізде шегі жоқ, шегі өте үлкен мәндерді қабылдай береміз. Ал енді қарастырған кезде артық болатын болса біз 90 градус пен минус 90 градусқа анықталмайтын дейміз. Енді осы мәнге сәйкес келетін доға біз міне сызықта жүргізетін болсақ сәйкес келетін мәніміз жоғары қарай кете береміз. Сонда 90-ға шексіз жақындаймыз. Мына тауып алған мәнімізден аралықтағы мына интервалға сәйкес келетін аралықтың доғасын таптық. Енді бізге керекті түбірасындағы үшке байланысты мәні бізде 60 градус. Ол үштен пи. Енді біз артық болғанда 90-ға барамыз. 90-ды қабылдамайды. Сонда біз 60 градус пен 90 градустың аралығы. 90 градусты қабылдамайтын болғандықтан біз 90 градусты жай жақшамен жазамыз. 60 градусты қабылдап тұрған мәні болғандықтан соны тік жақшамен жазамыз. Ал енді тангенс пен катангенс периоды бір пи болғандықтан пиді міндетті түрде қосып жазамыз. Пиді ғана қосамыз. Енді катангенс х-ті қарастыратын болсақ, катангенс х минус түбірасында 3 деп алып тұрмыз. Катангенстікі жаңа ғана айттық, біз жанаманы игір көзіне перпендикуляр түрінде тұрғызамыз. Игір көзіне перпендикуляр х-ке параллель түзу жүргізіп аламыз. Ол түзуді тангенс сызығы деп аталады. Катангенс сызығы деп аталады. Катангенс сызығының бойынан біз минус түбірасында 3-ті тауып алдық. Бұның анықталуы осы нөл мен пи болғанда нөл мен пиді ешқашан қабылдамайды. Біздің сонда табатын нүктеміз бір ғана нүктені тапсақ жеткілікті. Ең бірінші минус түбірасында 3-ті таптық. Осыған сәйкес келетін доғаны таптық. Біз сағат тіліне қарсы 10 бағытта жүреміз кем болғанда. Сонда міне ұзақ көбейтіп отырсақ міне сәйкес келетін мәніміз ары қарай сағат көбейіп кете береді. Сондықтан біздің аралығымыз минус түбірасында 3-ке сәйкес келетін аралық 150 градус пен 80 градустың аралығы болады. 150 градус пен 80 градустың аралығы болады. Енді дәл сол сияқты төменгі жағынан да тауып қоюға болады. 80 градусқа бұрған кезде периоды біз 80 градус деп айттық. Сонда периодымыз бізде
Törtüncü şirik geliyor sana şişimiz. Birinci ilk şirik geçelim. Törtüncü şirik geliyor. Yeni sinu 6. Kim 3'ten 1 deyken arasında. Yani zat deyken arasında. Yeni kim olan da asıp arasında. 3'ten 1 deyken arasında. Bize tablitsadan berilmeyken. Sonundan biz arc sinus retinde arasındayız. Dəl janaq siyahtar. 3'ten 1 deyken. Tırgızı baldıq. 3'ten 1 deyken. Odan kerekli intervalı tavıp alamız. İntervalı tapkana gel, osu intervalda sәйкес келетін доғаны таптық. Осы доғаның ұштарына сәйкес келетін сан мәндерін таптық. Бірінші біз бірінші шелектегі сан мәнін тауып алдық. Бірінші шегін арксинус 3-тен 1, осыған 2 n болады. Енді екінші шегін табу үшін біз төмен қарай жүретін болғандықтан сағат төмен бағытта біз минус пиге келгенімізде пиден азайтамыз. Пиден арксинус 3-тен 1-ді азайтамыз минус пиден. Sonda bizim cevabımız mına doğanın boyunda orlaşkan. Yeni cevabını yazatın olsa, minus pi arc sinus 3'te 1 kosman 2 pi'in toluk periodini yazdık. Yani arc sinus 3'te 1 plus 2 pi'in aralığında yazdık. Bu kata terslik olandan, kata terslikten nemes jakşamaya yazatın olsa, jay jakşara alıp yazatın olmaz. Yeni, salar etmen, mına da kengistik arasınsa, biz de dilbeş çaldayın arası, yeni bizde argumentimiz 2 esiden tür. Енді аргумент есесеніп тұрған кезде біз не істейміз? Есесеніп тұрған аргументті біз дал жаңа айтып алайық сұрақты Т деп белгілеп алсақ, жаңа өзім шығарғанымыз синус x деген, енді синус т 2-ден 1-ден кем деген кеңістік шешу үшін. Кәдімгідей 2-ден 1-ді егер көрсін бойынан таптық ординатадан осы интервалды тауып алдық дағы, осы интервалға сәйкес келетін доғаны таптық. Енді осы доғаға сәйкес келетін мәніміз бірінші мәніміз бізде 30 градус. İkinci mənimiz kere cümüntü pi'den azaltıqanda, minus pi'den azaltıqan kezde, bizde minus pi'den azaltıqan kezde, minus 210 gradus bulur. O deyiz minus 6'dan 7 pi bulur. Yeni o sıfan baylası biz sanla yazan kezde, kadimdeyi şıxardık, yeni yazıp aldık. Yazıp aldığın kezde bizde minimaday mən çıxdı. Yeni bizde t deyelimiz, bizde 2x, t'nin oranına 2x takip koyduk olmalı. Ауыстыруды әкеп қайтарына әкеп қоямыз. Енді теңсіздіктердің қасиетін пайдалана отырып, біз төрт теңсіздікті екіге бөлеміз. Теңсіздікті бір ғана 10 санға бөлген кезде теңсіздік таңбасы өзгермейді, сол себепті бізде ешқандай өзгерген жоқ. Біз бөлген кезде 12-ден 7 пи, минус 12-ден 7 пи, пи эн және х кем болды? 12-ден пи қосылған пи эн болды. Бізде аргументіміз, аргумент санға көбейтіп тұратын болса, міндетті түрде периодымыз не артады, не кемейді. Бізде bütün sam bolğandıqtan bizdin periodımız kişideydi. Al egerde bölçek sam bolatın bolsa bizdin periodımız artar edi. Endi mine de cosinus kvadrat. Cosinus kvadrat 4'ten 1 deyip tur. Cosinus kvadrat deyip berilgen kezde bul tengsizdikti şeşu üçin biz eng birinchi dərəcəsin tömendetip formulasını qoldanamız. Kadimgi trigonometriyalık örneklerde ixchamdauды qoldanamız. Sonda bizde 1 qosılan cosinus 2x bölü 2 türüne keldi. Endi tengsizdikti 2-ge köbeytiretin bolsak, trigonometrik tengsizdikti 2 jağında bizde mana 2 bölçek bölümde 2-den qol ketip cosinus 2x qosılan 1 artıq ne teng 2-den 1-den boldu. Endi biz ары қарай түрлендіру жасау арқылы кәдімгі теңсіздікте бірдей санды қосуға немесе азайтуға болады, одан теңсіздік өзгермейтіндігін білеміз. Енді бірді азайтып тастаған кезде бізде косинус 2х артық минус 2-ден 1-ден дегенге келді. Енді мына теңсіздікті біз жаңағы сияқты ауыстыру қолдануға болады, немесе ауыстыру қолданып қайтып жазған жоқ. Бірден 2х-ті т деп қолданып тұрдым да минус 2-ден 1-ді тауып алдық. Минус 2-ден 1-ді абсиса өлшемінен таптық. Абсиса өлшемінде бізде сол жағында жатыр, нөлдің сол жағында тез мән болғанда 2-ден 1 таптық, осыған сәйкес келетін интервал таптық, артық болғандықтан бізге 10-ға қарай, 1-ге қарай жүреміз, минус 2-ден 1-ден 1-ге қарай келдік. Енді осыған сәйкес келетін доғамыз, міне 2 нүктен доғаны шегін қойып қойдық, міне жерде тұр, бізде сонда доғамыз, міне мынаның теріне шықтық, нөл нүктеге келдік. Енді ол нүктелердің бізге осы доғалардың шегіне сәйкес келетін сан мәндерін табамыз. Бізде мына жерде тұрғанда 2-ден 1-ді біз білеміз 60 градус. Енді минус 2-ден 1 дегеніміз екінші шелекте 180 градустан 60 градусқа ауыссақ, мына арақты 60 градусқа ауыссақ бізде 120 градус. Ол дегеніміз 3-тен 2 пи. Енді артық болған кезде біз нөлге дейін келеміз де нөлден ары қарай теріс бағытта шығамыз. Сонда бізде бірінші нүктеміз 60 градус, 120 градус болатын болса, екінші төменгі нүктеміз минус 120 градус болады. Енді міне сонда минус 120 градус пен 120 градустың аралығында жатқан көрдік. Бірақ та бізде x емес, 2x болғандықтан бізде x-ті табуымыз керек сонда.
Енді x табу үшін біз 2-ге теңістікті бөлгенде, теңістікті 2-ге бөлген кезде бізде минус 60 градус пен 60 градусының аралығында болды. Периодымыз бізде 360 емес, 180 градусқа келді. Енді мына жерде мына теңістікті қарасақ. Катангенс квадрат минус катангенс x минус 7 деген теңістікті қарасақ, бұл жерде бізде кәдімгі квадрат теңістікті көрдік. Біз теңістікті шығару үшін біз міндетті түрде ауыстыру қолданамыз. Жаңа айырмалы енгізу аламыз. Сонда катангенс x-ті біз t деп белгілеп алатын болсақ, бізде t квадрат минус t минус 2 кемде тең нөлден дейін кәдімгі өзіміздің білетін квадрат теңістіктер шығады. Енді квадрат теңістікті біз шығару үшін міндетті түрде біз осымен қиылысу нүктелерін тауып алатынбыз. Квадрат теңдер мына жерде әртүрлі жағдаймен шығаруға болады. Биіктен де шығаруға болады, коэффициентпен де шығаруға болады, және кәдімгі дискриминант шешу арқылы да шығаруға болады. Сонда біз қалай шығарсақ та бізде шешіміз t1 минус 1-ге тең болады, t2 2-ге тең болады. Енді сонда бізді интервалға салып тексерген кезде біздің t-ның мәні, айырмалының мәні минус 1 мен 2-нің аралығында. Бұл жерде біз әлі теңсіз шешіп біткеніміз жоқ. Бізде t дегеніміз, t деп белгілеп отырғанымыз катангенс. Енді біз мына t-ның орнына катангенс x-ті әкеп қойдық. Катангенс x-ті әкеп қоятын болсақ, бізде минус 1-ден артық 2-нен кем деген теңсіздік шығады. Бұл жерде біз міндетті түрде 2 теңсіз шығарамыз. Мен міндетті бәрін жазып отырған жоқ. Бірлік мен мына жерге суретін ғана салып қойдым. Енді сол қарастыратын болсақ, катангенс x сызығын кәдімгідей тұрғызып алдық. Бірінші минус 1-ді таптық. Минус 1 дегенді тауып алдық. Осыған сәйкес келіп интервалды артық болғанда бізде оңға қарай кеттік. Артық мәнін таптық. Артық мәніне сәйкес келетін доғамыз, міне мына доғаның бойымен жүріп отырамыз, нөлге келеміз. Енді минус 1 дегеніміз сонда біздің 135 градустан 0 мен 135-тің аралығында жатқандығын көрдік. Келесі катангенс 2-ден артық, катангенс 2 дегенді тауып алдық. Катангенс 2-нің интервалын көреміз. Катангенс 2-нің интервалы 2-ден солға қарай кетеміз. Сонда 2-ден оң жақ меншікке қарай кеттік. Сол аралыққа сәйкес келетін мәніміз мына арық катангенстен шығамыздағы пиден 180 градусқа барамыз. 180 градусқа барамыз. Сонда біздің аралығымыз, жатқан аралығымыз міне мына аралықпен екеуінің қиысқан аралығы мен мінезі көрсетіп қойдым. Арық катангенс пен минус 35 градустың аралығы. Енді шешімін жазған кезде мынадай түрде жазамыз. Назарларыңызға рахмет.